сол жағын мен аса түсіне алмадым. Өйткені Дархан Ділманов мырзаның айтып отырған келісімі, екі елдің арасындағы, яғни Қытай Халық Республикасы мен Қазақстан Республикасының арасындағы келісім 2006 жылы 14 желтоқсанда бекітілген. Ондай келісім бары рас. Алайда ол келісімнің 32 бабы бойынша екі елдің азаматтары өтіп кеткен жағдайда, Қытай жақтан Қазақстанға, Қазақстан жақтан Қытай шекарасына өтіп кеткен жағдайда 7 күн ішінде аты жөндері анықталып, өтіп кету себептері анықталып, егер жаңағыдай саяси мақсатта әдейі болмаса, келген жерлеріне қайтарылады. Мен шекарашылардан да сөйлестім, шекарашылармен де тергеуді жүргізген кісілермен де сөйлестім, жалпы шекара қызметкерлерінің біразы менен сұхбаттастым осы мәселе бойынша, келісімді де әбден зерттедім. Ол жағдайлар орын алып тұрады дейді. Әсіресе шекара аумағында орналасқан елді мекендерде екі елдің шекарасынан абайсызда өтіп кету, білмей өтіп кету орын алады. Ондай жағдайлар өте көп дейді. Мысалға келтіріп берді, қой бағып жүріп өтіп кеткен дейді біздің қазекеңдер кезінде. Қытай жақта мас болып жүріп өтіп кеткенде жағдайлар болған дейді, түнде өтіп кетеді дейді. Сондай жағдайлар болады дейді. Ондай жағдайда да біз тез арада аты жөндерін жаңағыдай анықтап, хаттама толтырып, екі елге өздерінің келген жақтарына қайтарып жібереміз. Адасып өтіп кеткен жағдайда. Тура біздің жағдайда, яғни қастер мен мұрагердің жағдайында ол келісімнің шарттары қолданылмауға тиіс. Неге десеңіздер, бұл жігіттер кәдімгі қазіргі бүкіл әлем мойындап отырған Қытайдың геноцидтік саясатының, аз ұлттарға жасап жатқан жауыз саясатының құрбандары, содан қашып сол жақтағы тек қана өз бастарын ғана ойлап емес, сол жақтағы қазақтардың, басқа да мұсылман бауырлардың өте ауыр жағдайын мұнда келіп жеткізейік өз аузымызбен. Ол жақта азаппен өлгенше мұнда келіп атышықта сотталсақ та жеткізіп өлейік деп келген бейбақтар, бұлар кәдімгі мақсатты түрде шекараны бұзып өткен. Өйткені былай кәдімгі заңды түрде өтуге оларға мүмкіндік берілмеген. Неге заңды түрде өтпейді деген маған көптеген сұрақтар қойылады. Мен ол сұрақты алғашында заңгер ретінде екі жігітке де қойғанмын қорғауымдағы. Бірақ 2014 жылдан бері қарай өту, кәдімгі оралман болып өту өте қиын. Екі жылдан бері қарай көп қазақтардың паспорттарын, құжаттарын алып қойған. Қазіргі қазақтар тура қазіргі мына саяси жағдайда бүкіл үй жайын, жерін, бәрін, дүниесін, дүние мүлкін тастап көшіп келуге дайын отыр дейді. Бірақ құжаттарының бәрін Қытай билігі алып қойған дейді өздерінде. Бері қарай өту Қазақстанға мүмкін емес дейді. Кәдімгі құжатпен заңды түрде өту. Сондықтан бұл екі жігіттің қашып келу себебі 3 күннен кейін саяси лагерге барасың деп оларға шақырту келген. Мұрагерге жаңағыдай немен айтқан, көзіңді аламыз, анауды мынау деген сияқты бүйрегіңді аламыз. Бұл сөздердің өзі жаңағыдай кекетіп сондай немен айтқан ғой. Бұл сөздердің өзі жаңағы қазір Қытайдың медицинасы адамдардың ағзаларын сатуда бірінші орында тұр ғой. Сондағы мынау жоқ болып кеткен азаматтар өте көп дейді. Осы саяси тұтқындардың ішінде іздеп жүрген, жоқ іздеп жүрген жандар өте көп. Туыстарын іздеп жүрген. Шында мынау бүкіл батыстың жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарын шулап жатқан ақпарат дұрыстығына көзің жетеді осыдан кейін. Сонда көп деген жаңағы біздің сұрауы жоқ деп есептейтін көп азаматтар, мұсылман азаматтар ағзаға сатылып кетіп жатыр. Ағзаға кетіп жатыр. Тірідей ағзаларын алып сатып жатыр. Сұрауы жоқ артында ол, мысалы қастердің өзімнің ісіме байланысты дәлелмен келтіретін болсам, қастердің өзінің туған інісі бар екен Қасиет деген. Қасиет 4 жылдан бері белгісіз дейді, саяси лагерге алып кеткен. Сотта болған емес дейді, тергеуде болған емес бірде бір рет. Не баппен сотталды, қандай айып тағылды білмейміз дейді. Тірі ма өлі ма оны да білмейміз дейді. Оны іздеп баруға біздің құқығымыз жоқ дейді. Сондай жағдайлар былай бізге ертегі сияқты көрінгенмен, ол жақта қандастарымыздың жағдайы шынымен ауыр. Әсіресе Дүрбілжін ауданында мына екі жігіттің қашып келген сол жақта тумасы ғой, Дүрбілжін ауданы Тарбағатай аумағына қарасты. Дүрбілжін ауданында соңғы екі жылда 15 мыңға жуық қазақ қамалған дейді саяси тұтқын ретінде. Сондағы тағатын айыбы мен заңгер ретінде бірінші сұрағым, не айып тақты, қандай баппен сотталды дейміз ғой. Ешқандай бап, ештеме жоқ дейді. Өздеріне жаңағы Сайрагүлде бір батыстың тілшісіне берген сұхбатында айтты ғой, дуалға сүйеніп тұрып 3 сағатта өз өзімізге жаңағы жаза табамыз дейді. Тіпті қоятын олардың баптары да жазалары да таусылғаннан кейін адамдардың өз өздеріне қылмыстарын да білді екен.
ол қылмыс үш түрлі болу керек екен. Осы мен үш түрлі қылмысты жасадым деп өз ойынан шығару керек екен. Оны шығарып сенімді болмаса, ол адамдар тағы азаптайды дейді. Сондай жағдай. Енді қыздарымыздың ары деген сұмдық тапталып жатыр, дейді. Зорланып жатыр адамдардың алдында. Жап жас өрімдей қыздар, 16-17 жасар қыздар ана жақта кәдімгі жаңағы қытайларға мазағына ойыншығына айналған дейді. Жаңағы адамдар жаңағы мысалы мына Мелатхан мырза өз сөзінде қазір айтып кетер, ата жұртқа тіркелген, ресми тіркелген адамның өзі 10 мыңнан асады. Жақындарын, өздерінің тума туыстарын іздеп, осы саяси лагерге қамалған жақындарын іздеп, араша сұрап, ресми арызданған адамдар 10 мыңнан асады қазіргі таңда. Солардың бәрі, мысалы қазіргі таңда Қазақстанда сол лагердің тірі куәгерлері де бар. Мен өзім үшеуімен де сұхбаттастым. Тұрсынбек Қаби, Гүлзира Әуелханқызы, ол жөнінде BBC News жаңағы сайты бар ғой, үлкен басылым, шетелдік Ұлыбританияның, сол үлкен деректі фильм түсірген. Қазіргі таңда осы алтысынан бері қарай мына біздің депутаттардың жаңағыдай негатив пікірінен кейін ат үсті Ділманов мырзаның жаңағыдай сөзінен кейін маған Америкадан, Ұлыбританиядан, Италиядан, Франциядан, Германиядан қаншама құқық қорғаушылар мен журналистер хабарласып жатыр. Әлі де үзіліп жатқан жоқ. Олардың барлығы қолдарынан келгенше қолдау, қолдарынан келгенше ақпаратты қолдау көрсетуге әзір. Ал құқық қорғайтын халықаралық ұйымдар, адам құқығын қорғайтын екі адам хабарласты. Ол кісілер бізді құқықтық жағынан қолдауға әзір. Сол кісілердің көмегімен біз қазіргі таңда Біріккен Ұлттар Ұйымына хат жолдадық. Өйткені мынандай әңгімелердің, лауазымды тұлғалардың, халық қалаулыларының мынандай әңгімелерінен кейін тіпті біздің мына екі жігіттің тағдырына да бастарын ауыртпай не себепті қашып келді, бұлардың түпкі себебі қандай деп сол себептің салдарына үңілмей жаңағыдай ат үсті пікір айтуының өзі ол батыстық, бізге енді үйреншікті жағдай ғой, біз үйреніп қалғанбыз ондай мәселеге. Батыстың жаңағы азаматтарын, батыстың тілшілері мен құқық қорғаушыларына орысша айтқанда дико түсінбей жатыр, не масқара деп. Сонда сіздер де соттың функциясын депутаттар мен лауазымды тұлғалар атқара бере ма деп сұрайды менен. Енді ол дегеніміз біздің Қазақстан соттарының тәуелсіздігіне елдің алдында күдік келтіру да. Күдік келтіру сенімсіздік, енді елдің де сенімсіздікпен қарауға қазір құқы бар мынандай әңгімелерден кейін. Өйткені іс екі ай тергеу болды. Мен 6-сы күні Ділманов мырза сұхбат берген кезде мен жаңағы тергеу амалдары аяқталып толық Өскеменнен Астанаға осы Нұр Сұлтан қаласына ұшып келген болатын. Аэропортта естідім ана сұхбатты, сонда көрдім. Іс әлі сотқа да жеткен жоқ. Бірде бір сот отырыста тағайындалған жоқ. Бірақ Ділманов мырза өзіне соттың функциясын алып жаңағыдай үкім айтып тұр екі жігіттің тағдырына. Оған қосып депутаттар да үкім айтып тұр, иә, кері қайтарылу керек. Ол шекара бұзғандар қылмыскер деген сияқты пікірлерді елдің алдында ашық айтып тұр. Оны тек қана сот шешеді. Сот біздің енді қағаз жүзінде сот, Қазақстан соттары тәуелсіз, дербес. Судья, мен 11 жыл судья болғанма, өзім сот саласында істедім. Судья шешім қабылдаған кезде тек қана ата заңға ғана бағыну керек. Тіпті Ділманов мырзаның айтатын жоғарғы соттың төрағасы Асанов мырза да айта алмайды. Өкілеттігі жоқ олай айтуға. Ал Ділманов мырза өзіне бүкіл Қазақстан соттарының функциясын алып жаңағыдай үкім айтып отыр. Бізге өте таңданарлық жағдай. Сондықтан мен сұрақтарыңыз болса жауап берейін, ары қарай сөйлей береміз, әйтпесе тағы да қандай сұрақтар болады. Қазіргі жаңағы екі жігіт қайда, және де соттың шешімі қашан? Екі жігіт, мен сол 6-сы күні қоштасып ол жігіттермен передача өткізіп түске дейін жақсы енді деп біз 4 күн бірге аудармашымен бірге іс материалдарымен толық таныстық. Осы жерде мен айта кететін жағдай, қазіргі таңда қастер мен мұрагерді экономикалық қылмыскер етіп шығаруға әрекеттеніп жатыр дейді Қытай тарапы. Қытай емес иә? Жоқ, Қытай емес, ойбай. Осы жерде Өскеменде ғой, Қытай емес. Шулап жатқан жоқпыз, Қытайға өткізбейміз деп. Олардың үстінен қазіргі таңда 14-ті күні олар шекара қорғау қызметкерлеріменен алып кетті. Уақытша изоляторда иә? Олар қазір уақытша изоляторда. 18-ші күні қамау туралы хаттама шықты. 20-ші күні соттың санкциясы шықты. 2 айға қамау туралы. Енді бұлардың, бұл екі жігіттің үстінен қазіргі таңда, қазір айтамын, екі жігіттің үстінен қазір
мемлекеттік шекараны бұзып өткені үшін 392 қылмыстық кодекстің 392 бабының 1-ші бөлігімен іс қозғалды. Тергеу амалдары 6 күні аяқталды. Іс қазіргі таңда енді кеше ма бүгін ба жіберу керек прокуратураға. Кеше мен хабарласқанымда тергеуші әлі жіберген жоқпын деген. 10-на дейін жіберу керек. Ол бүгін 11 ғой, жіберіп қойған кеше. Прокуратурада әлі тіпті сотқа да жеткен жоқ. Екі жігіт Өскеменде СИЗОда. 4 күн бірге таныстық іспенен. Сол жерде мен айтып кетейін дегенім, Қытай тарапынан құжаттарды іздедім. Мен ана екі жігітті көп деген ел арасында пікірлер туындап жатты ғой, қылмыскер екен, анадан қарыз екен, мынадан қарыз екен, кредит алып лақтырып кетті деген сияқты әңгімелер жүрді. Сондықтан мен дәлелдер іздегенде бір ақ қағаз, қытайша жазылған бір ғана қағазды көрдім. Онда дәлелсіз, ешқандай ештеңесіз мұрагер пәлен ұяған қарыз пәленшеден, қастер кезінде мал ұрлаған үйткен бүйткен, сондай бір қазақша айтқанда апамның әңгімесін жазып берген. Ол құжатқа бірде бір олардың үстінен бір іс қозғалған жөнінде құжат тіркелмеген. Бір қаулы, пәлен баппен, пәлен заңның пәлен бабыменен іс қозғалды. Не болмаса мынандай-мындай қылмыстар жасалды, тергеу амалдары жүргізілді, соттың үкімі не болмаса шешімі шықты деген бірде бір сөз жоқ, не болмаса мағлұмат жоқ. Өйткені ондай жағдай орын алмаған, ондай құжат оларда жоқ деген сөз. Егер бар болса, олар қоса тіркеп жібереді. Тіпті тіркемеген күнде де числосымен, датасымен айтып көрсетеді. Бұл жерде тек қана мұрагер пәлен қарыз, қастер пәлен қарыз, қастер кезінде мал ұрлаған, көтеріліске қатысқан ұйғырлармен бірге үйткен бүйткен деген әңгіме жазылған. Болды, басқа ешқандай әлі құжат жоқ. Шекараны қалай кесіп өтті, осы қандай ақпараттар? Сәл кішкене құпия, тергеудің құпиясы, бірақ тергеу аяқталды, айтып өтейін. Өйткені ол кез келген адам, қашқан адамдар өтіп кетуі мүмкін емес. Мүмкін емес, иә, мүмкін емес. Ол жерде біз 10 күнде өткенде Нұргүл де барды, мұрагердің әпкесі, туған әпкесі Нұргүл Әлімқызы. Біз Қазақстандағы туысы екі жігіттің. Зайсанда біз 10 күн тергеу амалдары жүргізілгенде болдық бірге, шекара аумағына да бірге бардық. Сонда Қытайдың шекарасына дейін барып келдік, екі жігітті алып көрсетті олар. Қай жерден қалай өтті, тіпті біздің шекарадан, енді Қытай шекарасында ондай жүргізе алмаймыз ғой. Біздің шекарадан қалай өткендеріне дейін көрсетіп берді. Біздің шекарадан енді былай айтқанда қызық жағдай ғой, күлеміз өзімізге. 5-ақ секундта өтті. Секундомерін ұстап тұрды, қастер 5-ақ секундта өтті біздің шекарадан. Ашты да өтіп кетті. 5 минутқа да жетті. 5 минут қой, 5 секунд. Шекарашылар секундомерін ұстап тұрды. Ал Қытайдың шекарасынан 2-3 сағаттай өттік, қиын болды дейді. Өйткені шынында да Қытайдың шекарасында басқаша екен, бізге қарағанда пышақ сияқты былай неғып тұрады екен, қолың ба бірінен кіріп кетсе шайнап түсетіндей сондай не да. Ол өткен кезінде мұрагер аяғын жаралап алған, әлі күнге дейін кішкене сол жарақаты бар. Сосын ол қатты асқынып кеткен, біз келгенде жаңа микроб түскен дегендей аяғын кесіп кеткен ғой. Ол бірінші жаңағы түнгі бірлерде өткен бір күні. Сіз тыңдап жатсаңыз, бек сіздің сұрағыңызға жауап беріп жатырмын ғой. Бірінші қазан күні түнде өткен, сағат бірлерде. Содан ол жаққа сигнал барған негізі, сигнализация. Сосын оларда былай немен түсіреді екен, прожектор тұрды дейді, біз шөптің арасына тығылып қалдық. Ол Қазақстан шекарасы. Жоқ, Қытайда айтып отырмын. Біз Қазақстанда айтып отырмын, 5 секунд өтіп кеткен. Қытайда. Содан прожектор жанып тұрды дейді да, 2-3 сағаттай олар прожекторды былай қозғалтып тұр дейді жан жаққа. Шығыс Қазақстан жақ шекарадан өткен. Иә, Зайсаннан өткен. Содан бұлар шөптің арасына тығылып қалғанда байқамаған, то есть ана прожектордың бір жарығы түскенде бұлар ұсталатын еді. Біздер Құдай сақтап қалғанда сол жерде біз 7-8 сағаттай жаттық дейді. Мынау тыншысын деп та. Бірінші бекеттен өткеннен кейін, екінші бекеттен сол таңға жуық сағат 7-лерде өткен. Ол жақта енді ешқандай не болмаған, әйтеуір бірдеме қылып өткен да, бері қарай жүгірген, жүгіріп 2-3 сағаттай тоқтамай жүгіріп өттік дейді. Солай күндіз жатып, түнде жүріп отырған, күндіз ешкім байқап қоймасын деп елді мекендерде тау тастың арасында жатқан, түнде жүріп отырған. Сонда жағдай Шілікті деген жерден өткен Зайсанда. Сіздер қандай көмек сұрап жатсыздар енді? Біз Біріккен ұлттар ұйымынан Сайрагүл сияқты саяси баспана сұрап жатырмыз елдерден, басқа елдерден. Босқын ретінде? Иә, өйткені 392 баптың жазалары мынандай: айыппұл
осы шекараны заңсыз бұзып өткен үшін. Айыппұл мынандай саяси жағдайда қолданылмайды, ол однозначно. Ал одан кейінгі жағдай 6 айдан 1 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе шектеу, ограничение либо лишение дейді ғой свободы. От 6 месяцев до года. Орыс тілді журналистер деп жатқан. Ол біткеннен кейін қана депортациялау туралы сөз болуы мүмкін. Сол арада біз егер Қазақстан босқын мәртебесін бермесе, біз басқа елден босқын мәртебесін алып үлгеруіміз керек. Бірақ қазіргі таңда екі жігіт Қазақстан Республикасының босқын мәртебесін сұрап отыр. Ол арыз әлі қаралған жоқ. Ол арыздың қаралуын тоқтатып тастаған қаулыменен тергеуші. Мына барлық істер шекараны заңсыз бұзып өту туралы істер біткеннен кейін ғана қаралады деп отыр. Ол комиссияда қаралады арнайы. Әлі босқын мәртебесі берілген жоқ. Тек қана пана іздеуші тұлға деген куәлік берілді екі жігітке. Енді осыны дәл осы орысша. Они вы просите убежище теперь в другой стране. Да, в другой стране мы написали письма в ООН на трех языках. Так как им еще не присвоен статус беженцев, нормы Женевской конвенции о статусе беженцев.